Йоу, бәріне сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Нұрка. Қалайсыңдар, достар? Бүгін мен, короче, сендерге қалай осы картаны, қала картаны не істеу керек екенін, жазу керек екенін, не жазу керек екенін айтамын. Бірақ сендер осы видеоға 20 лайк жинауларың керек. Сол үшін сол кезде картаны беретін боламын. Осы мод каналын тезірек 10 подписчикке жеткізсек. Короче, біздер, достар, мына жерде бірінші біз мына жерде, мына жақта спавн, мына заттар тұрады, бұл керек емес вообще. Бұл жақта мынандай заттар. Алдында осы картада көп видео түсірсеңіздер болады. Мына жақта мынандай не, қалай еді, атын ұмытып тұрмын, білмеймін, бір нәрсе. Бұл сабақ өтетін жер, короче. Мына жақта асхана, анау мынау. Мына жақта мектеп, мынау да мектеп. Короче, бізде мына жақта ары қарай жүре беретін болсақ, сондай заттар шығады. Короче, мына жақта мынандай зат, қалай еді мына аты, ұмытып тұрмын. Мынандай не бұл, қалай атады? Ішіне кіріп көрсетейін. Бұл анандай сағат жөндейтін жер ма, сондай, короче. Ой, қатып кетті, қосып қойып едім ғой. А, міне, вообще қала карта көп. Мына мына жерде мынандай заттар бар, мындай заттар. Короче, мына жерде бір нәрсе, әйтеуір, білмеймін бұл не екенін. Енді төменге түсеміз. Так, так, біз мына жақта мынандай зат, мына жақта мынандай автобус күтіп отыратын жер. Мынау мынандай заттар, короче, осындай. Мынау, короче, мынау не, Ақорда. Бұл сондай ел, ел деп, қала. Короче, мына жақта мынандай жұмыс орындар. Бұл жұмыс орын, короче, жұмыс орны мына, короче. Өздерің кейін қала картаны бергеннен кейін өздерің көріп аласыңдар. Мына жақта бір осындай сулар. Короче, біз мына жақта, ой, көріп отқандарыңдай, мына жақта мынандай зат, короче. Так, бұл жақ мынандай зат. Мына жерде мынандай заттар бар, күшті. Мынау жұмыс орны, мынау да жұмыс орны. Короче, достар, мен осы скинмен жүрмін. Короче, сіздер бұл мен осы скинмен жүреді деп ойлап қалмаңыздар. Бұл мен просто бір күн скин киіп көрейін дегенмін, өзім жасаған скин бұл. Короче, мына жақта мынандай заттар. Короче, бұл сендерге үйлерді көрсетейін. Үйлер ана жақта. Бұл картаны толық білемін. Короче, енді мына жақта, ана жақта мынандай парк, а, мына жақта еді ғой. Короче, мына жерде мынандай заправка, осындай заправка. Өздерің бір мод қоссаңдар да, көтере береді бұл. Сондай қала бұл. Короче, мына жақта ұшақ. Ал мына жақта, мына жақпен жүрсек, мына жақта үйлер бар. Ош, бұл жақта емес қой. Айналып жүріп қой. Мына жақта деген. Міне, мына жақта үйлер бар. Осы жерде өздерің үйлер жасайсыңдар. Үйлер болады сендердің. Короче, осындай үйлер. Міне, мынандай үйлер, короче. Міне, осындай үйлер бар. Короче, болды осындай. Мына жақта спорт, спорт, короче, волейбол ойнайтын жер мына жақ. Футбол ойнасаңдар болады. Мына жерде мынандай үйлер, короче. Осындай сулар бар, әдемі. Осы үйді алсаңдар, әдемі етеді де, осы үйді алсаңдар, әдемі етеді осы үйді. Кейін осы картадағы видео түсіремін. Видео пайдалы болса, арнаға тіркеліп, лайк басып кет. Лайк басып кеттіңіздер, достар. Кейін осы картада видео түсіремін де. Сіздермен болған мен, Нұрка. Қош сау болыңыздар. Келесі видеода кездескен.